Жалынды жарыс пен өшпес намыс. Серік Сәпиев атындағы бокс орталығында еркін күрестен және әйелдер күресінен 30-шы мерейтойлық республикалық турнир өтті. Жарыс Қарағанды облысындағы осы спорт түрлерінің негізін қалаушы Жұмажан Әкеновті еске алуға арналған. Әріптесім жалғайды. Сағдат Әбдікәрімов күрес спорт түрлерінің ішіндегі ең қызықтысы әрі күрделісі дейді. Оның осы салада қызмет етіп келе жатқанына біршама жылдар болды. Айтуынша, еркін күреске қатысатын жастардың саны артып келеді және бұл болашақта қазақ спортына үлкен өзгерістер әкеледі. Осы еркін күрес пен әйелдер күресін негізін қалаушы Қазақстан Республикасына еңбек сіңірген жаттықтырушы Жұмажан Әкеновті еске алуға арналған 30-шы республикалық турниріміз қазір өтіп отыр осы кілемге. Бос кілемге біздің осы жарысымыздың қонақтары келіп отырған Астана қаласынан, Алматы қаласынан, Алматы облысынан және де осы шығыс, солтүстік, оңтүстік өңірлерінен спортшылар келді. 100-ден аса спортшы қатысып отыр жастар арасында. Екі күнге созылады жарысымыз. Жарыстың жеңімпаз бен жүлдегерлері лайықты сыйақымен, ақшалай сыйлықпен және де медальмен, грамотамен сондай приздармен марапатталады. 30-шы мерейтойлық турнир орталық Қазақстандағы еркін күрестің негізін қалаушы Жұмажан Әкеновті еске алуға арналған. Турнирге 2004 жылдан 2007 жылға дейінгі ұлдар мен қыздар қатысады. Жарыс екі күнге созылады. Осы уақыт ішінде 100-ден астам спортшы алтын жүлде үшін таласады. Күшті, қатты, былай қарасақ, уровеньде күресетін жарыс. Бүкіл Қазақстан жерінен де балуандар келеді 2005-2006 жылдары. И былай қарасақ үлкен додаларға дайындық. Осы жарысқа мен бірінші рет келіп отырмын өзім негізінде. Абырғон Нұркен Абдиев жарысқа қатыстық осы Қарағанды қаласында. И Қазақстан чемпионатына қатыстық. Осы жалпында Әкеновский турнирінде бірінші рет қатысыпты. Сырттан қарағанда күрес деңгейі өте жақсы. Балалардың қызығушылық жақсы деңгейді көтеріп тұр. Ризабек жолымызды ашты. Бүкіл Қазақстан жерінде түкпір-түкпір жерінен жақсы балуандар шығатын болды. Құдай қаласа олимпиада бағындыратын болсақ, одан да көп жақсы нәтижеге жетеміз. Еркеғали Бекболат, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5-ші арна.